Бүгін Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қытайдың CCTV телеарнасына сұхбат берді. Мемлекет басшысы Қазақстан мен Қытай арасындағы ынтымақтастыққа, сондай-ақ нұрлы жол және бір белдеу, бір жол бағдарламаларының тоғысу аясында бірқатар сауалдарға жауап берді. Сонымен қатар елбасы Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі басымдықтары туралы айтып, Шанхай ынтымақтастық ұйымын одан әрі дамыту жөнінде ойларымен бөлісті. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев терроризмге қарсы күрес және өңірде тұрақтылықты сақтау мәселелеріне қатысты мемлекетаралық серіктестікті нығайту қажеттігін атап көрсетті. Біз Қытай Халық Республикасымен ондаған келісімшартқа қол қойдық. Оның негізінде Қазақстанда бірнеше кәсіпорын салынады. Екі ел үшін де маңызды жоба болмақ. Қазақстан транзитті елге айналды. Батыс Еуропа, Батыс Қытай тас жолының құрылысы аяқталды. Енді Қытай тауары Еуропаға аз уақытта тасымалданады. Бастысы, екі елдің алға қойған жоспарлары уақытылы орындалып келеді.